29-шы есеп табаны диагоналы 6 түбірас 2-ге тең дейді. Табан диагонал дейміз мынау. 6 түбірас 2-ге жазып қойдық. Тең шаршы дейді. Шаршы болса қабырғалардың барлығы А-ға тең болады. Ал бүйір жағының диагоналы 10-ға тең дейді. Мен мына жерде былай көрсетіп қойдым. Оның табаны шаршы болғаннан кейін мынау бүйір жақтары бірдей болады. Екі табаны қарама-қарсы табандары шаршы, бүйір жақтарының барлығы бірдей тік төртбұрыштар болады. Сондықтан енді бізге 10-ды белгілеп қойдық. Мына жерде 10 деп белгілеп қойдым. Тең болатын тік бұрышты параллелепипедтің бетінің ауданын табыңыздар дейді. Біз бірінші табаны шаршы болғандықтан 6 түбірас 2 шаршының диагоналы. 6 түбірас 2 тең а квадрат плюс б квадрат деп, табаны шаршы болған соң мына жер бізде тік бұрыш болады. Тік бұрышты тең бүйірлі үш бұрыш болып тұр. Тік бұрышты тең бүйірлі үш бұрыштың диагоналын табуымыз керек. Шаршының диагоналы тік бұрышты тең бүйірлі тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасы болып тұр ғой. Пифагор теоремасы бойынша 6 түбірас 2 тең а квадрат плюс а квадрат деп аламыз. Сонда 6 түбірас 2 тең 2 а квадрат қосу 2 а квадрат болады. А квадраттан а шығады, түбірас 2-ның өзі қалады. 2 менен түбірас 2 мен 2 қысқарып кетіп, а тең 6-ға шығады. 6-ны мында жазып қойдым. Бізге енді параллелепипедтің биіктігін табу керек. Ауданын табу үшін бізге барлық бетінің ауданын табу үшін бізге параллелепипедтің биіктігі керек. Параллелепипедтің биіктігін табу үшін мына жерде тік бұрышты үш бұрыш, параллелепипедтің биіктігі табанына перпендикуляр болады. Сонда мына жерде тағы да бізге тік бұрышты үш бұрыш пайда болды. Осы тік бұрышты үш бұрыштың гипотенузасы 10-ға тең болып тұр мінекей. Енді осы жерден катетті табу үшін h тең гипотенузаның квадратынан катеттің квадратын алып тастаймыз. Сонда 10-ның квадратынан 36-ны алып тастадық, 64, 64-тен 8 шығады. Мынау биіктігі бізге 8 шықты. Енді бізге есептің шартында тік бұрышты параллелепипед бетінің ауданын табыңыздар дейді. Бетінің ауданын табыңыз дегеніміз толық бетінің ауданын табыңыздар деп тұр. Олай болса, мына үш өлшемін салып қояйын да, 8 көбейту 6, 6 табаны шаршы екенін білдіріп тұр. Бізде 8 көбейту 6 жақ дегеннен 4-еу бар. Өйткені табаны шаршы қой. 6-ны 8-ге көбейтем 48, 10 көбейтем 96. 96-ны тағы да 2-ге көбейтем, өйткені жақтары бірдей, табаны шаршы болғандықтан 4 жағы бірдей болады. Енді 6 көбейту 6 бұл табаны ғой. 36, 36-ны тағы да 2-ге көбейтем 72, өйткені 2 табаны бар. Қарама-қарсы табандарының аудандары бірдей, сондықтан жерде 72 болды. Енді барлығын қосам, 96-ны тағы да 2-ге көбейтіп тұрмын, жаңа айтып өттім, өйткені параллелепипедтің 4 бүйір жағы бірдей деп. Сондықтан 96-ны 2-ге көбейткен себебіміз қосам, 192. 96-ны 2-ге көбейтсек 192, оған 72-ні қоссақ 264. Есептің жауабы. Бұл 29-ші есеп. Енді 28-ші есепті түсіндіріп жіберейік. 28-ші есепте тік бұрышты параллелепипедтің табанының қабырғалары 16 сантиметр және 12 сантиметр дейді. Ал диагоналды қимасының ауданы 200 квадрат сантиметрге тең. Параллелепипедтің биіктігін табыңыздар дейді. Сонда мына жер бізге с барды табыңыздар деп тұр. Бірінші есептің берілгені бойынша А1, С1, С диагоналды қиманың ауданы 200 сантиметр деп жазып қойық. Сонда бұл жазып қойдық. Енді біз осы диагоналды қиманың асыны табу үшін табан қабырғалар 16, 12 деді ғой. Мына жеріміз 16, мына жеріміз 12-ге тең. Сонда біз асыны табу үшін асы тең 16-ның квадраты, табаны тік бұрышты үш бұрыш болады. Асы тік бұрышты үш бұрыш. Осыдан 16-ның квадратына 12-ның квадратын қоссақ 400 болады, 400-ден 20 шығады. Олай болса бізде асы 20-ға тең. Енді бізде есепті айтып тұр, диагоналды қиманың ауданы 200-ге тең дейді. Мынаған көбейтсек 200 тең деп тұр ғой.
Сонда біз табанын тауып алдық, ол бізде асы 20-ға тең болды, иә. Сонда мына жеріміз біздің 20-ға тең болып тұр. Мына жер 20-ға тең болып тұр. Енді 20-ны 10-ға көбейтсек 200 ғой. Есепте осының ауданы 200 деп тұр. Олай болса біз ауданның орнына 200-ді қоямыз. А-ны табу үшін асының орнына 20-ны қоямыз. Мына жерде А 1 болады. А 1 тең 200-ді 20-ға бөлсек 10. Мына жерде А 1-іміз 10-ға тең. Параллелепипедтің бетінің, енді бізге бетінің ауданын табу керек. Параллелепипедтің бетінің ауданын табыңыздар еді. Біз биіктігін ғана тауып қойдық қой. Енді біз параллелепипедтің бетінің ауданын табу үшін не істейміз? Осы жерде біз мен үш өлшемін салып алайын. Табаны шаршы деп тұр. Шаршы, мына жерде биіктігі 10-ға тең болды. Мына жер 16, мына жер 12-ге тең. Осының әрқайсысын бір-біріне көбейтіп, екіге көбейте береміз. 10-ды көбейтеміз 12-ге, 10-ны көбейтеміз 2-ге. Мына жерде бізде 120, 120-ны 2-ге көбейтсек 240 болады. Енді 10-ды 16-ға көбейтеміз, 10-ды көбейтеміз 16-ға, 10-ны көбейтеміз 2-ге. 10-ды 16-ға көбейтсек 160 болады. 160-ты көбейтеміз 2-ге, 320 болады. Енді 16-ны 12-ге көбейту қалды. 16-ны көбейтеміз 12-ге, 10-ны көбейтеміз 2-ге. 16-ны 12-ге көбейтейік. 16-ны 12-ге көбейтсек, 12, 36-ны 16-ны 2-ге көбейтсем 32, 16-ны 1-ге көбейтсем 16, 192 болады екен. Бұл жерде 192 болады. 16-ны 12-ге көбейтсем, 12-ге көбейтуіміз керек. 192-ні көбейтеміз 2-ге, 2 жерде 2 4, 2 жерде 9, 18 бір ойда, 2 жерде 384. Енді біз оның барлықтарын бір-біріне қосамыз. Сонда тік бұрышты параллелепипедтің бетінің ауданы шығады.